Елімізде өткен жылы экологиялық заңнаманы бұзған мекемелерден 4,4 миллиард теңге айыппұл өндірілген. Құзырлы министрлік 1600-ден астам тексеру жүргізіп, 5,8 миллиард теңге көлемінде келтірілген шығындан ықтапты. Экология министрлік өкілінің мәліметінше, қоршаған ортаға тасталған зиянды заттардың жалпы көлемі 4 миллион тоннадан асады. Қазір еліміздің 8 қаласында ауаның ластану деңгейі жоғары. Ондағы көлік қозғалысының көптігі кәсіпорындағы зиянды қалдықтар. Экологиялық ахуалды ушықтырып отыр. Өңірлердің экологиялық проблемаларын шешу бойынша жол картасын әзірледі. Онда 485 іс-шара көзделген. Барлық жол карталар жұртшылықпен, әкімдіктермен және пайдаланушылармен талқылау кезеңдерінен өтті. Бүгінгі таңда іс-шаралардың 158-і аяқталды.